Мә, мына не деген видео? Арсен, Алина, қараңдаршы, қандай видео тауып алған. Сонымен, құрметті достар, подписацияны басып, лайк басуды ұмытпаңдар видеоға. Ал ең қызықты жағдай: бүгін мен қонаққа барамын. Е, мына қонаққа келем дейді ғой бізге. Келе ма, не, реально? Жоқ. Келе алмайды ғой по-любому. Сендер мені көріп тұрған болсаңдар, тыңдаңдар. Сендерге бүгін қонаққа барып, танысып және өте қызықты жағдайлар болады. Е, мына кәдімгідей қорқытып жатыр ғой, бізге келем деп жатыр мынау. Жоқ, терезе, есік жабық қой, қалай Ну, келе по-любому жабық қой бізде. Есік, терезелер жабық дейсіңдер ме? Сол жағыңа қарашы. Солға қара дей ма? Мә, мына келіпті ғой шынымен. Арсен, Алина. Е, анау келді ғой. Е, мына не істейміз енді? Айттым саған, ей, қазір келеді дедім. Сен келмейді дедің. Бұл қалай кірген негізі? Е, мына жоқ болып қалды ғой қайтып. Е, мына жоқ болып қалды ғой қайтып. Қайда? Не істейміз, е? Іздеп көреміз ба? Қайда тығылды ана? Кет, жүріңдер, көрінейік, көрейікші қай жерге барғанын. Бірақ жай, жай. Егер қазір бізді ұстап алса, ол ұрлап кетуі мүмкін біреуімізді. Жай. Жай, жай, жай. Тоқтаңдар. Қай бөлмені іздейміз қазір бірінші кезекте? Кухня. Кухняға барайық онда, қазір көрейік кухня. Жай, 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 жай. Жай, жай. Алина, есікті ашшы жай. Жай аш. Жай, жай, жай. Тоқта, тоқта. Пока бұл жерде жоқ. Арсен, кеттік, іздейік. Жай. Кәні, көрейікші мына жерді. Е, аны ғой. Е, анау келді ғой. Қараңдар, қараңдар, не істеп жатыр. Тоқта, жап, жап, жап есік. Не істейміз қазір? План жасап алайық. План жасап алайық, тоқтаңдар. Есік жап. Қалай оны, қалай біз оны қалай ұстап аламыз енді? Или ол бізді ұстап алады, либо ұрлап кетеді бізді түнде. Не істейміз? Ол бізге барса, біз де тығылайық. Қайда тығыламыз біз қазір? Ол бізді тауып алады ғой. Ол мына телевизордан шығып келген, ол не болып тұр ғой? Монстр болып тұр ғой. Онда бүйтейік қазір, жарайды. Қазір көрейікші. Мына шетте отырып еді, е? Жаңа мына шетте отырып еді. Жай көрейікші. Е, Арсен, Алина, мына жоқ болып қалған ғой, жоқ қой, мына жерде жатыр еді ғой жаңа. Иә. Жоқ мынау. Е, тоқта, мына шкафтардың ішін көреміз ба, е? Мына жерде жоқ. Кәне, аш. Ол жер жоқ қой. Арсен. Жоқ, бұл жақ сыймайды ғой. Так, тоқта, мына бөлмеде жоқ жалпы. А, тоқта, есіктің артында шы. Бұл жерде де жоқ. Мына жақта, жақташы. Сыртта ма? Сыртта жоқ па? Сыртта жоқ. Кеттік онда, іздейік ары қарай. Басқа бөлмені іздейік және былай істейік, былай істейік. Егер тауып алсақ, не істейміз оны? Алина, бері кел. Или сол жақта жүр ма? Жоқ па ол жақта? Жүр, кеттік, іздейік, іздейік ары қарай. Нет, давайте. Енді кухняда жоқ, енді қайдан іздеймін? Уайымдамаңдар, ол келіп қалды уже. Кетіп қалды? Иә. Алина, Арсен кетіп қалды деп жатыр. Ол қай жерге? Тыныш, тыныш. Естіп жатсыңдар ма? Естіп жатсыңдар ма? Мына есіктен дауыс естіліп тұр. Тоқта, тоқта. Ашамыз ба сол есікті? Мүмкін, сол жерде отырған шығар ол. Әлде кетіп қалды ма? Көрейік па? Иә. Жай, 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 жай. Жай, мына негізі қараңғы бөлме. Мына қазір ашатын болсақ, ол сол жерде болса, ұстап алса, тоқта. Жай, жай. Мә, мына қараңғы бөлмені ай. Е, жоқ қой мына жерде. Мына жерде жоқ. Е, уайымдамаңдар, бұл жерде жоқ. Басқа жерге тығылып қойған ол. Или бәлкім кетіп қалды ма? Давайте бөлме көрейік. Қай бөлмені? На. Мына бөлмені ашқың келіп тұр ма сен? Тоқта, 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 аспа, аспа, аспа. Егер мына бөлмеде болса, Айлина, сен не істейсің ол кезде? Мен ұстаймын. Оны ұстап аласың ба? Иә. Сен қорықпайсың ба, не сонда? Е, ол қорқынышты ғой түрі. Арсен, сен не істейсің? Мен тығыламын. Тығыласың ба? Мә, мынаны ашамыз ба, ашпаймыз ба? Достар, ашамыз ба, ашпаймыз ба? Тоқтата. Ашамыз ба, ашпаймыз ба мынаны? Соны тіркеліп, подписаться етіңдер, соны ашамыз. Не дейсің, Алина, сен? Сосын мен айтам, еще лайк қосыңдаршы, и сосын біз ашамыз. Сен айтып жатсың, мынау подписчиктерге лайк қойсаңдар, мына есікті ашамыз деп жатсыңдар ғой, иә? Иә. Достар, тездетіп қазір лайк басып тастайық және подписаться етейік Арсен айтқандай, сосын мына есікті ашып көрейік сосын. Кеттік па? Иә. Тоқтаңдар, мына светті өшіріп алайын. Енді жаймендеп ашамыз. Тоқта, қаш, Алина, мен бастап берейін. Ал сонымен кеттік. Жай, жай. Е, бұл жерде қараңғы ғой негізі. Қайда тығылды? Мына шкафты көрейікші, шкафты көрейік. Бар ма мұнда? Бар ма, балдар? Жоқ. Жоқ. Келесінде ше? Мұнда да жоқ. Е, негізі бар, свет жағайық, болды, уайымдамайық. Тоқтаңдар, свет жақшы. Ол кетіп қалды бәрі, айттым ғой мен сендерге, ол кетіп қалды, уайымдаудың қажеті жоқ. Е, міне ғой. Мен тығыламын. Мәссаған, не істейміз енді? Тығыламын. Арсен, қаштық. Алина, сен не істейсің? Ұстаймын. Жоқ, оны ұстама, ол опасный. Қаштық. Тоқта, қайда тығыламыз? Мә, мәссаған, мен мұнда тығылам. Көрініп тұр бәрі. Мә, есіктің артында тұрғанымды білмейді ме екен? Әне, әне жүр ғой. Арсен, Айлин не істеп жатыр екен? Арсен, Алина, қайда тығылдыңдар? Мен қайда тығылсам екен? Ол шығып кетті бұл жақтан. Қазір, е, ән тұр ғой. Е, мен мына жаққа тығыламын, қараңғы бөлмеге тығыламын. Арсен, ана жақтан келе жатыр ол, бері қарай келе жатыр ол. Мен тығылдым мына жаққа. Алина бізді қазір таппайды, біз есікті құлыптап қояйық. Е, біз шынымен есікті құлыптап қойдық қой, енді аша алмайтын шығар, иә. Е, мына жерде енді тыныш отыратын болдық қой. Е, ма, есікті алдатып отыр мынау. Мә, не істейміз енді? Алина, Арсен, өзіміз ашамыз или тыныш отырамыз ба? Тыныш отырайық. Е, ашпайтын шығар, иә. Не істейді енді, не істейді бізді? Тығылдық қой жай, дұрыс қой, иә. Иә. Мені есікті аша алмайды деп ойладыңдар ма? Мен сендерді таптым ғой енді. Ал не істейсіңдер енді? Бері келіңдер. Е, біз ұйықтап жатыр екенбіз ғой, бұл түс екен ғой. Арсен, тұр. Арсен, тұра ғой, тұра ғой, тұра ғой. Алина, тұр, тұра ғой, тұра ғой. Е, сендер де сондай түстеріңде ужас көрдіңдер ма? Иә. Бір монстр жүрген сияқты болды, иә. Иә. Кәні ол? Сияқты. Қайсы? Мынау. Кәні? Е, мына шынымен осы ғой. Е, мына бізге қалай келді, мына біздің үйге қалай кіріп кетті? Мә, достар, біз ұйықтап жатыр екенбіз ғой. Біз ұйықтап жатыр екенбіз, бұл түс сияқты жай. Арсен, Арсен, Алина, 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 тұра ғой, біз жай түс көріппіз. Сендер де сондай жаман түс көрдіңдер ма? Иә. Арсен, тұра ғой. Тұра ғой. Кәні ол, кәні? Мынау сияқты бұл. Е, міне ғой ол. Е, бұл қалай біз, қалай біздің түсімізге кіріп, қалай жүр бұл? Бұл шығам деп, үйлеріңе қонаққа барам деп еді. Арсен, шынымен келді ма сонда бұл? Иә. Шынымен. Мә, не істейміз енді мынау? Е, бұл әшейін жай не ғой, түс қой, иә? Бұл шыға алмайтын шығар мына телевизордан. Қалай шығады, достар, өздеріңіз айтыңыздаршы. Шықты ол. Шыға ма, не, шынымен де? Шығады шынымен. Мәссаған, мә, тыныш болды ғой. А то спальныйге тығылдық, кухняға бір тығылдық. Алина, қай жер, тағы қай жерге? Кухняға бардық, иә, біз, иә, шкафтарды іздедік. Түсімде сендер де солай көрдіңдер ма? Иә. Мәссаған. Е, мынаған подписаться етіп қояйық, мынаған, иә, Чибу дейтін, Чибу каналға, осы каналға, достар, подписаться етіңіздер. Алдағы уақытта қызықты видеолар шығаратын боламыз тағы да. Мә, мынау енді болды, телевизорды өшіре тұрайық пока енді, әлде өшірмейміз ба? Өшірейік. Сонымен, құрметті достар, біздің арнаға қош келдіңдер. Дәл қазір подписацияны басып, лайк басуды ұмытпаңдар видеоға. Сендер мені көріп тұрған болсаңдар, тыңдаңдар. Сендерге бүгін қонаққа барып, танысып, және өте қызықты жағдайлар болады. Есік терезелер жабық дейсіңдер ме? Мен дәл қазір телевизордан шығамын. Я, кетті.